шаш пен тырнақ денсаулық айнасы шаш пен тырнақ теріміз секілді ағзамыздың саулығынан хабар бере алады шаштың сыңғыштығы мен түсуі тырнақтың жұқарып кетуі ағзада қандай да бір дәруменнің жетіспегендігін білдіреді сонымен қандай дәрумендер жетіспеуі мүмкін б 12 екі ғылым тілінде бұл дәруменді голотранскобаламин деп атайды б он екіні қазақтардың сүйікті дәрумені деп атауға болады неге дейсіз бе себебі бұл дәруменді өсімдіктерден кездестірмейміз б он екі ет пен сүт тағамдарының құрамында бар сондықтан мүлдем ет жемейтін адамдар тырнағы мен шашының сау болуы үшін тағамға б он екі дәруменінің дайын қоспасын қосуына тура келеді ал сіз орта есеппен алғанда шаштың жылына 13 сантиметрге ал тырнақтың айына 3 миллиметрге дейін өсетінін білемісіз Бонегі қандағы оттегі тасмалдаушы түйіршектің қызметін атқарады сонымен қатар эритроциттердің түзілуіне де адалмыш дәруменнің ықпалы бар тырнағыңыз сыңғыш келіп әрі қарая басаса, аталмыш дәруменнің азайғанынан күдіктеніңіз шаштың құрғап кетуі де дабыл қағатын жағдай бұл дәруменнің жетіспеуіне байланысты дәрігерлерде арнайы диагноз да бар селен ауыр металдардың әсерін жеңілдетіп ерте қартаюдың алдын алатын дәл осы селен болып табылады жұмысқа деген қызығушылық төмендеп үнемі ұйқы келе беретін болса осы элемент жетіспейді деп күдіктенуге болады ерте әжім түсіп шаштың ағара бастауы да селеннің тапшылығынан болуы мүмкін марганец марганец жетіспеген жағдайда да шашқа ақ түсуі мүмкін с мен е дәрумені және б дәрумендерінің дұрыс алмасуына да аталмыш элемент ықпал етеді мидың қызметін жақсартып ұлпалардың пайда болуына әсері жоғары бас айналып үнемі аллергияға шалдыға берсеңіз марганецтің жетіспейтіні туралы бір уақыт ойланарсыз мыс адам ағзасына қажетті элементтің үштігін мыс металы құрайды ал сіз ағзада мыс болмаса коллаген мен эласиннің бөлінбейтінін білесіз бе демек шаштың жылтыр болуына терінің тартымдылығы мен әжімнің түспеуіне аталмыш металл ықпал етеді кобальт б он екі құрамына кобальт кіреді сонымен қатар с дәрумені түзілу үшін осы металдың қызметі маңызды қатты сырғаттанғаннан кейін ағза қалыпқа келеді емес пе нақ сол қалыпқа келудегі ұлпалардың қызметіне кобальт қажет болады кальций тырнақтың қатты болуына тіс пен сүйектің мықты болуына кальцийдің қажет екенін кішкентай балалар да білетін шығар бірақ ғалымдар тырнақтың саулығына кальцийдің онша қажеті жоқ дейді дегенмен шаштың мығым әрі жылтыр болуына кальцийдің үлесі бар магний біз жоғарыда айтып өткен элементтердің қызметі қандай болса магнийдің да маңыздылығы сондай мәселен коллагеннің бөлінбеу мәселесі магний тапшылығынан болуы мүмкін ағзадағы 300-ден астам зат алмасу үрдісіне осы магний қатысады да. егер магний жетіспесе шаршап шаршап талықсып кетередіңіз. сол себепті ағзадағы бұл элементтің маңыздылығына мән беріңіз осы видеода біз сіздерге шаш пен тырнаққа пайдалы дәрумендер мен минералдарды айта кеттік видео пайдаңызға жараса бағалап достарыңызбен бөлісіп кетулеріңізді сұраймыз Ден солығыңыз мықты болсын